Саламатсыздар балалар. Бүгін біз 3-ші сынып математикасын 117-ші сабағын бастаймыз. Тақырыбымыз разрядтан 2 рет аттап өту арқылы жазбаша көбейту және бөлу алгоритмі. Бірінші тапсырмамыз өрнектің мәнін тауып, Дина Нұрпейісованың Құрманғазы Сарыбайұлының қанша жасында шәкірт болғанын анықта. Яғни бірінші амал, екінші амал, үшінші амал, төртінші амал. Бірінші амалдан бастайық. 28-ді көбейтеміз 6-ға. 6-ға 8 көбейтеміз 48, 4 ойда. 2-ге 6 көбейтеміз 12, 4 қосамыз 168. Екінші амал 958-ден азайтамыз 168-ді. 8 табыз 0. Ойдан береміз 15-ден 6 азайтамыз 9, 8 қалды, 8-ден бір азайтамыз 7. Үшінші амал 790-нан азайтамыз 700-ді. Сонда шығады бізде 90. Төртінші амал 90-ды бөлеміз 100-ге, бұл оңай. 90 100-ге бөлсек 9 шығады. 9 жасында шәкірт болған. Неге біз анықтадық. Тек 9-ға. Жақсы, келесі Б баған түрінде орында. Неге біріншісін шығарайық. 144-ті 3-ке көбейтейік. 144 көбейтілген 3. 4-ке 3 көбейтеміз 12 бір ойда. 4-ке 3 12 көбейттік, 1 қостық 13 бір ойда. 1-ге 3 көбейтеміз 3 ойдағымен 4. Жауабымыз 432. Арай 168-ді 4-ке көбейтеміз. Жазайық 168 көбейтілген 4. 4-ке 8 көбейтеміз 32, 263 ойда. 6-ға 4, 24, 3 қосамыз 27, 2 ойда. 1-ге 4 көбейтіп 4, 2 мен 6. Жауабымыз 672. Әрі 145-ке 2 көбейтеміз. 145 көбейтілген 2. 5-ке көбейтеміз 10 бір ойда. 4-ке көбейтеміз 8 ойдағы 1 мен 9. 1-ге көбейтеміз 2. Жауабымыз 290. Келесісі 261-ге көбейтеміз 3-ті. 1-ге 3 көбейтеміз 3, 6-ға 3 көбейтеміз 18 бір ойда. 2-ге 3 көбейтеміз 6 ойдағы мен 7. 783 болды жауабымыз. Әрі қарай 223-ке көбейтеміз 4-ті. 4-ке 3 12 бір ойда. 2 4 8 ойдағы 1 мен 9. 2 4 8. Жауабымыз 892. Соңғысы 243-ке көбейтеміз 3-ті. 3-ке 3 9, 3-ке 4 12 бір ойда. 2 3 6 ойдағы 1 мен 7. Жауабымыз 729 шықты. Дәл осылай В-сын шығарайық. Баған түрінде орында, яғни бөлуді. Орындайық. 789-ды бөлеміз 3-ке. 7-ге жақындау үшін 2-ден береміз 6. Азайттық 1, 8 түсіреміз 18 3-ке бөлінеді 6. 18 азайтамыз 9-ды түсіреміз 9 түсірдік. 9 3-ке бөлінеді 3. 9-дан 9 азайтамыз бізде 0 болды. Соның жауабымыз 263. Жақсы, әрі қарай 423-ті 423 бөлеміз 3-ке. 4-ке жақындау үшін 1-ден береміз 3. Азайттық 1 түсті 2-ні түсіреміз 12 3-ке бөлінеді 4. 12-де 12 азайтамыз және де 3 түсіреміз 3-ке бөлсек 1. 3-тен 3 азайтамыз тем болады 0. Дұрыс. Сонда жауабымыз 141-ге. Әрі 356-ны 2-ке бөлеміз. 356 бөлінген 2. 3-ке жақындау үшін 2-ке 1 көбейтеміз. 3-тен 2 азайтамыз 1. 5-ті түсірдік. 15-ке жақындау үшін 7-ні көбейтеміз. 15-тен 14-ті азайтамыз 1. 6-ны түсірдік. 16 2-ке бөлінеді 8.
16'dan 16 азайттық 0. Соның жауабымыз 178. Әрі қарай 964-ті 4-ке бөлеміз. Жазайық, 964 бөлінген 4. 9-4-ке бөлеміз 2. 8 азайттық 1 түсті. 6-ны түсіреміз. 4-ке бөлінеді. 16, 4 түсірдік. 4-4-ке бөлсек 1. 4-тен 4 азайтамыз 0. Соның жауабымыз 241. Әрі қарай 460-ты 2-ке бөлеміз. Жазайық, 460 бөлінген 2. 4 2 бөлеміз 2, азайтамыз 4, 0 болды, 6 түсірдік, 6 2 бөлеміз 3, 6, 0, және 0 тіркейміз. Соның жауабымыз 230. Соңғысы 420-ны 2-ке бөлеміз. Бұл жерге бөле салайық. 420-ны бөлеміз 2-ке. 420 бөлінген 2. 4 2-ке бөлінеді, 2-ден бөлеміз 4, 2-ні түсірейік, 2 2-ке 1-ге бөлінеді, 2-мен жазамыз 0, 0-ді түсіреміз жанына. Соның жауабымыз 210 шықты. Жақсы, келесі есеп. Үшіншісі, есепті сұрақпен толықтырып, оны шар. Сұрақтың бірнеше нұсқасын ойластыр. Музыкалық байқауға әрқайсысы 18 адамнан тұратын 6 топ және әрқайсысы 23 адамнан тұратын 5 топ қатысты. Барлығы қанша адам қатысты? Барлығы сұрақ. Ол үшін біз 18-ді көбейтеміз 6-ға, шығады 108. Одан кейін 23-ті көбейтеміз 5-ке, шығады 115. 108-ді қосамыз 115-ке. 8-ге 5 қоссақ 13 бір ойда, 1-ге 1, 2, 223 адам жалпы қатысты. Жауап осындай болды. Жақсы. Біздің кезекте 4-ші есеп. Есепті теңдеудің көмегімен шығар. Шағын автобуста 26 орын бар. Концертке баратын адамдар шағын автобусға тең бөлініп отырғызылды. Концертке неше адам барды? X концертке барған адамдардың саны. Теңдеу көмегімен шығар десе, шағын автобуста 26 орын бар. Концертке баратын адамдар 3 шағын автобусға тең бөлініп отырғызылды. Концертке неше адам барды? Бірақ алмамен шығатын есеп, 26-ны 3-ке көбейтеміз. Бізде шығатыны 78. 78 адам барды. Әрі қарай 5-ші кесте бойынша өрнектер құрастыр және жаз. Олардың мәнін тап дейді. Қосылғыш, қосынның мәні. Яғни бұл жерде былай болады, 357 көбейтілген 2 қосылған 65 бөлінген 5. Тең 357-ге 2 көбейтсек 14, 11 бір ойда, 3-ге 2 көбейтсек 6, 7 болады, 714. 65-ті 15-ке көбейтсек 13 шығады. Сонда 714-ке 13 қоссақ 727 жауабымыз. 727 шықты. Әрі қарай 100 азайтылған 78 қосылған 310 тең 100-ден 78 азайтсақ 22 шығады. 22-ке 310 қоссақ 332. Жауабымыз 332. Келесі 604 қосылған 7 көбейтілген 11 тең. Көбейтуді орындаймыз. 7-ге 11 көбейтсек 77. 64-ке 77-ні қоссақ 681 шығады. Жауабымыз 681. Келесі 354 бөлінген 3
қосылған 29. Тең болады 3 4 3-ке бөлсек 1 18 29 қосамыз. 8-ді 9 17 бір ойда 1 2 2 1-ге 2 қосамыз 3 ойдағымен 4 1 түседі. Соның жауабымыз 147. Жақсы, келесісі 6-шысы есепте тексеруді орында, яғни көбейту керек. Бағандап көбейтейік. 127-ге көбейтеміз 4-ті. 2 4 28 2 ойда 2-ге 4 көбейтеміз 8 2-ні қосамыз 11 ойда 1-ге 4 көбейтеміз 4 ойдағы 1-ді қоссақ 5. Соның жауабымыз 508. Әрі қарай бөлеміз. 868-ді бөлеміз 7-ге. 8-ді 7-ге бөлеміз 1. 8-ден 7 тұтамыз. 1 6-ны түсірдік. 2-ден береміз 14. 16-тан 14 тұтамыз 2. 8 түсірдік. 28 7-ге бөлінеді. Тексерейік. 0 дұрыс. Жауабымыз 124. Әрі қарай 592-ні 4-ке бөлеміз. Бөлейік. 592 бөлінген 4. 5 4-ке бөлсек 1-ден береміз. 4 5-тен біратамыз 1. 9 түсірдік. 4-тен береміз 16. 19-16-дамыз 3. 2-ні түсірдік. 32 4-ке бөлеміз 8. 32-ні 32 азытамыз 0. Соның жауабымыз 148. Келесі көбейту. Келесі көбейту. Оны былай жазайық. 236-ға көбейтеміз 3-ті. 6-ға 3 көбейтеміз 18 бір ойда. 3-ге 3 9 ойда 1-ді қосамыз 10 бір ойда. 2 3 6 1-ді қосамыз 7. Жауабымыз 708 бөлу 972-ні бөлеміз 3-ке. 1-ден 9 3-ке бөлінеді 3. 9-дан 9-дамыз 0. 7-ні түсірдік. 2-ден береміз жақындау үшін. 7-ден 6 азытамыз 1. 2-ні түсірдік. 12 3-ке бөлеміз 4. 12 12 азытамыз 0. Соның жауабымыз 324. Соңғысы бөлу. 651-ді бөлеміз 3-ке. 6 3-ке бөлінеді. 2-ден береміз. 6-дан алсамыз 0. 5-ті түсірдік. 5 3-ке бөлінеді. 1-ден береміз. Жақындау үшін 3. Азайттық 2. 1 түсіреміз. 21 3-ке бөлінеді. 7. 21-ден 21 азайтамыз 0. Соның жауабымыз 217. Жақсы. Келесі есеп бізде 7-шісі. Амалдар таңбасын теңдіктер тура болатындай орналастыр, жақша қоюға да болады дейді. Асын орындау керек. Яғни мына жерде 5 шарт. Соңғысынан бастаймыз ғой, 5 шарт. Қай кезде 5 шарт? Енді жақша қою да болады. Яғни 1-ге 2 көбейтеміз 2 шығады. 2-ге 3 көбейтеміз 6 шығады. 6-ға 4-ті қосамыз 10 шықты. 10-нан 5-тәміз 5 шықты. Мінекей шығардық. Дәл осылай әні көрейік, я? Бізге де 5 шығу керек жауабы. Екіншісін шығару үшін бізге айтады жақша қойғыда болады. Оны шығару үшін біз орта кезгі жақша қойық. 2-ге 3 көбейтеміз 6. 6-тан 4 азайтамыз 2. 2-ге 5 көбейтеміз 10. 10-ға 1 қосамыз 11. 11-ден 6 азайтамыз 5 шықты. Мінекей осылай біз бүгінгі тақырып есептерінің қызықты әрі оңай тез түсіндіру жолдарымен шығардық.
ұнаса лайк басыңыздар, подписка жасаңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Сау саламатты болыңдар балалар.